Бүгін сіздермен бірге қазіргі кезде хит болып жатқан кесе самсасын дайындаймыз. Дәмі де түрі де осылай керемет болып шығады. Тіпті бұны кешкі тағам орнына берсеңіздер де болады. Ең бірінші қамырымызды дайындап аламыз. Бізге ұн, ерітілген сары май, су, тұз керек болады. Бөлме температурасындағы суымызға тұзымызды салып, ұнымыздың үстіне құямыз. Алдын ала ерітілген сары майымызды құйып, қасықпен араластырып, қолымызбен бір келкі болғанша қамыр илеп аламыз. Иленген қамырымыздың бетін жауып, жарты сағатқа демалдырамыз. Қамырымыз дайын болғанша салмасын дайындаймыз. Етімізді ұсақтап тураймыз. Менде жылқы еті, ал өзіңіз қалауыңызша сиыр етін, қой етін қоссаңыз да болады. Ал сіздер менің арнамның дамуына үлестеріңізді қосып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ендігі кезекте картофелімізді тураймыз. Дәл видеодағыдай 4 бұрышты қылып, ұсақтап турап аламыз. Пиязымызды да ұсақтап турап аламыз. Ендігі кезек қызанағымызды да 4 бұрышты бір келкі қылып тураймыз. Етіміздің үстіне пиязымызды, картофелімізді, қызанағымызды және де дәміне қарай тұзымызды, бұрышымызды, паприкамызды саламыз. Жақсылап араластырып, салмасын дайындаймыз. Дайын болған тестамызды алып, 6 бөлікке бөліп аламыз. Мен бүгін 6 дана осындай кеселі самса дайындаймын. Дәл видеодағыдай дайындап аласыздар. Мен осылай дөңгелектеп алдым барлығын. Қалған қамырларымды да осылай 6 бөліктен 12 бөлік бөліп алдым. Қазір бұл қамырлар бізге кесеміздің астына және үстіне керек болады. Қамырымызды бір келкі қылып жайып аламыз. Осылай дәл видеодағыдай жайып алсаңыздар болады. Қатты жұқа емес, қатты қалыңдай емес. Дайын болған қамырымызды осылай кесенің ішіне салып, ортасына салмасын саламыз. Салмамыздың үстіне кішкене осылай сары майымызды салып, қамырымызды осылай бір-біріне біріктіріп, астын қатты қылып түйіп аламыз. Кесеміздің астын дайындаймыз. Осылай дөңгелектеп жайып, кесеміздің астына кіргізіп, осылай жауып қоямыз. Бұл кезде асты ашылып кетпейтін болады. Енді кесеміздің бетін дайындаймыз. Осылай қамырымызды лағман созған секілдес дөңгелектеп аламыз. Тестамызды бір-біріне қосып, дәл видеодағыдай айқастыра отыра береміз. Дайын болған тестамызды дәл видеодағыдай самсамыздың үстіне орналастырамыз. Осындай кішкентай бөлігін ұстағыш ретінде қолданамыз. Самсамыздың бетіне жұмыртқамызды жағып шығамыз. Барлық шетіне тигізіп жағып шығамыз. Сол кезде самсаларымыз қып-қызыл өте әдемі, керемет болып пісіп шығатын болады.
бетіне осылай күнжіт сеуіп немесе өзіңіздің қалауыңызша әсемдесеңіз де болады. Қызып тұрған пешімізде 180 градуста 1 сағатқа қалдырамыз. Дайын болған самсамызды осылай кесіп дастарханға ұсынсаңыз болады. Өте дәмді, өте жұмсақ, керемет болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, еш өкінбейсіздер. Барлықтарыңызға ас болсын. Сіздермен бірге болған Ният, Нұршат.